Сенің официант роднойың. Коктейліңіз. Не мынау жарты? Анаға европейский подача дейді ғой. А, жарты болып келе ме? Иә, ана. Мынау да европейский подача ма? Жоқ, бұны жаңағы официант палау екеуміз әңгіме шығып жеп алдық кішкене. Етсіз тамақтарда не бар сіздерде? Бізде етсіз сүт пен шай ғана бар. Онда сүт пен шайыңды әкелсей. Иә, все. Е, мынаның ішінде ет жүр ғой, қуасың ба? Айттым ғой, бәрі етпен дедім ғой. Счет әкелші бар одан. Счет етпен, етсіз. Жаным, жаным, жаным. Күнің күнісі, айналдым. Мен де сені жақсы көремін, өте қатты. Ей, кетші. Не істеп тұрмын? Іліп жіберетін бірдеңе бар ма? Іліп жіберетін ба? Бар ғой, братан. Әкелші бір. Мына, братан, іліп жіберетін. Қуасың ба, андай бір спиртой бірдеңе? Жыныс па? Әлкәусар ғой, ондай нәрсе сатылмайды. Бүгін бізде акция болып отыр да, мынаны бір лақтырып тұрғызсаңыз, счет төлемейсіз. Қойшы, если тұрмай қалса, екі есе төлейсіз бірақ. Болды ма? Ойнап айта ма, анау баклажка ғой, қақтың өзім шығарып алғаным ғой. Айжан, счет алып берші. Қалжың ба? Ей, Қошақан, ей, Ботақан, жаным, балапан, ей, айуан, такси ма? Таксист Нұра ғой. Көке, Шардара 500 теңге. Шымкенттен Шардараға 500 теңге? Иә. Ой, жүресіз ба, жүрмейсіз ба? Кеттік. Құр айуан, ешек. Бір адам болса болды, жүреміз, бір адам. Бір адам ба? А, бір адам? А, бір адам болса болды, жүреміз, толып тұр. Аха. Енді 4 адам болса болды, жүреміз, 4 адам. 4 адам. 4 адам несі? 4 адам болсақ болды, жүреміз, 4 адам. Ассалаумағалейкум, Нұра көке. Уағалейкум ассалам. Е, сен енің таныс осы. Құралбайдың баласымын. Е, анау Сәлімнің баласы да, я? Дәл өзі ғой. Е, танымаймын мен. Неғып танитындай сонша айттың ғой құрсын. Бөтен жерде жатырқамасын дедім да, інім. Бабай, жақсы. Боша, боша, нервыма тиіп кетесің. Кеше бұл қонақ күтіп тұрған қонақтың бәрі. Е, тұра тұрсай, тұра тұрсай, енді ғой боянып жатқан, боянып әдемі болып барады. Жүздің қанында бәрі боянып әдемі болып барады. Албасты болып мен барамын постоянно. Е, айналайын, Жигулиді қанша сендесің де, бен болмайды білесің ба? Көрдік, болса еді. Апа, мен де қонаққа барам сіздермен бірге. Көрдің бе, қызым, отшы, нервыма тимеші. Уақыт бағандай укол салдыруға барады. Укол салдырам мен де, папа, мен де қорықпаймын, бара беремін. Дәу укол, дәу укол саласың ба? А? Салдыра беремін, мама, бара Е, беремін. айналайын, уақытта құлақ кесетін үлкен кісілер жүр. Құлақ түбімен кесіп аласың. Кесе берсін мен, итак. Мастан шетінен ішіп алып өшіп қалғандар бар. Саған жасың ба? Солармен іше беремін, мама, маған бәрін. Е, олар іс болсын. Бәрі мас мас болып, мынандай мына бәрі мас мас. Е, Амилай бар, Никонет бар. Соларға барасың ба? Жүр, жүр. Ал жүр, жүр. Киін, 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 жүр. Бармаймын ол жаққа. Барасың, жүр. Никонетке бармаймын. Мама, сен де өзің де сондай болып жүресің ғой? Долбоеб, мен парик қой сен. Жасың қаншада? Қайыншы сыныпта оқисың? Мен жасым, менің жасым Бестемін де, бестемін де, бір оқимын де. Бесте, бесте, мен бесте, мен бір оқимын, бір. Нөлабай оқимын де. Нөлабай, Нөлабай, мен Нөлабайдан 5 оқимын. А, мен бестем Нөлабай оқимын.